Жаңа жыл әлемнің көптеген халықтары тойлайтын ортақ мереке. Бұл мейрамнан бір сиқырды күтеміз. Келер жылға үлкен үмітпен қараймыз. Алдын ала жоспарлап, жаңа жыл кешін ерекше атап өтуге қамдарамыз. Шырша безендіріп, от шашуды атуға асығамыз. Ал осы мерекенің сәне септілетін кейбір заттар қайғылы оқиғаның себепшісі болуы мүмкін. Мәселен, от шашулар, бенгал шамдары сынды жарылғыш заттардан түрлі жарақаттар алу қаупі жоғары. Ал безендірген шыршаңыз үлкен өрт тудыруы мүмкін. Аузы күйген үрлеп шет, осындай келеңсіз оқиғаларға байланысты жаңа жыл қарсаңында төтенше жағдайлар қызметкерлері Алматы облысы тұрғындарын сақтық шараларын сақтауға шақырды. Олар мемлекеттік мекемелерді, атап айтсақ мәдениет үйлерді, мектептерді аралап, облыс көлемінде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жыл сайын республикада жаңа жылдық іс-шараларда мерекелеу қарсаңында шыршалардың өртену жағдайлары орын алады. Мәселен, өтіп бара жатқан жылды мерекелеу кезінде Алматы облысында бір өрт оқиғасы тіркелді. Мұндай өрттердің себебі шыршаларда пайдаланылатын гирляндалардың қысқа тұйықталуынан болады. Бүгінгі күні Еуразиялық экономикалық одақтың аумағында төмен вольтты жабдықтың қауіпсіздігі туралы техникалық құралдардың электромагниттік үйлесуі атты жаңағы екі техникалық регламент қолданылады. Осыған байланысты облыс аумағында осы жаңа жыл мерекелерін іс-шараларын өткізу қарсаңында облыс аумағында төтенше жағдайлар департаментінің сондай-ақ аудандық және қалалық төтенше жағдайлар бөлімдерінің қызметкерлерімен ауқымды түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Өткен жылы Кербұлақ ауданының орталығы Сарыөзекте мектептегі шырша өртеніп, мерекелік шараның шырқы бұзылған болатын. Оқушыларға арналған жаңа жылдық кеш өтіп жатқан сәтте шыршадан от шығып, лапылдап жана бастаған. Балалар далаға қашып, ересектер мен өрт сөндірушілер отты дер кезінде сөндірген. Абырой болғанда зардап шеккендер болмаған. Оқиға орнынан 35 адам қауіпсіз аймаққа көшірілген. Өртке шыршаға ілінген электр жүйелерінің қысқа тұйықталуы себеп болған екен. Жоғары жақтағы терезелердің бәрі түгел баннермен жабылды, іші қап қараңғы болып қалды. Балалар шыға алмай қалды. Түтін ішін, спорт залдың полностью ішін бәрі түгел түтінге айланды. Сондықтан балаларды шығару өте қиын болды. Есік алды тар болды, коридорлар өте тар, балалар төмен қарай түсіру өте қиын болды. Бүкіл түтіннің бәрі, жаңа өртенген шыршаның түтінінің бәрі осы ненің спорт залдың ішінде тұрып қалды. Содан сырт жаққа шығып терезелердің бәрін сындыруға тура келді. Қаншама сыртқа шығып балалар терезеден сындырып, сол кезде ғана түтіндер сыртқа шыға бастады. Сарыөзек орта мектебіне сала қызметкерлері биыл арнайы ат басын бұрды. Өткен жылғы қателікті қайталамас үшін түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаңа жылға дайындық барысымен танысты. Сондай-ақ аудан орталығында орналасқан мектептерді аралап, шыршаны безендіруде өрт қауіпсіздігін ескеруді талап етті. Кербұлақ ауданының төтенше жағдай бөлімімен және Сарыөзек ауданының 31-ші өрт сөндіру бөлімімен бірлесіп, және аудандық әкімат бар, акимат бар. Су бәріміз бірлесіп қазір осы жаңа жыл мерекесін мерекелейтін мектептер, түрлі заведения, кафе, ресторандарға барып, үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ол кәдімгідей график бойынша барып, не істеу керек екен, қалай істеу керек екен, қандай гирлянда алу керек екен, помещенияда осы ішінде түрлі фейерверк бар. Солардың жармауы туралы қалай істеу керек екенін бәрін түсіндіру жұмыстарын өткізіп жатырмыз. Дәл осындай түсіндірме жұмыстары Іле, Қарасай аудандарында орналасқан мектептерде жүргізілді. Іле ауданының төтенше жағдайлар қызметкерлері мектеп ұстаздарына мереке қарсаңында қауіпсіздік шараларына мұқият болуларын өтінді. Шыршаны орналастыру ережелерін көрсетіп, балаларға пиротехникалардың дұрыс пайдалану туралы ашық сабақтар өткізуге кеңес берді. Облыс тұрғындарынан сұранатынымыз осы жаңа жыл қарсаңында от шашуларды пайдалану кезінде қауіпсіз ережелерін сақтауларын сұраймыз. Жаңағы пиротехникалық бұйымдарды тек қана арнайы дүкендерден сатып алу қажет. Себебі мына базарларда немесе қолдан сатылатын пиротехникалық бұйымдар, бұлардың сертификаты жаңағы жоқ болуы мүмкін, және олар заңсыз әкелінуі мүмкін.
Сондай-ақ осы отшашуларды қолданар алдында тұрғындардан сол отшашуларды пайдалану бойынша өзінің нұсқаулығы болады. Сол нұсқаулықпен анық танысып, сол нұсқаулық бойынша қолдануларын, қауіпсіз қолдануларын сұранамыз. Ал Қарасай ауданының төзін жағдайлар қызметкерлері волонтерлармен білесіп адам көп жүретін апорт сауда кешенінде қауіпсіздік ережелер жазылған парақшалар таратты. Сондай-ақ келушілердің назарын аудару үшін флешмоб биледі. Облысымыздағы ең үлкен ірі сауда орталықтарының бірі болғандықтан бұл жерде адам көп шоғырланады. Сол себептен бүгін аталмыш шара осы төтенше жағдайлар бөлімімен Жас Отан жастар қанатының ерікті жастарымен бірігіп өткізгелі отырмыз. Жалпы бұл шараның мақсаты алдағы мерекелерде өткізілетін жаңағы түрлі апаттардан жаңағы төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында қазір біз осының ішінде тұрғындарға жаңағындай ескертпелер жадынамалар тарататын боламыз. Және де айта кететін жайт, мұндай іс-шаралар бізде әрқашанда үнемі жүргізіліп отырады. Жаңа жылды қауіпсіз өткізу үшін бір негізгі ұстанатын талаптар бар. Яғни ол біріншіден айтып отырғанымыз, ол шырша безендіру кезіндегі қолданатын гирляндалардың қауіпті болу керек, қадағалау керек. Екіншіден осы шырша орнату кезінде оның шығу есігіне жақын болмау керек, яғни оның құлау мүмкіндігі болмау керек. Үшіншіден ол айтып отырғанымыз, ол жағы қолданатын электр приборларды қауіпті болуын қадағалау керек. Үшіншіден осы балалардың шыршаға қатты жақындатпай, оның әртүрлі жарақаттар алмауының қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Мерекенің сәнін кіргізетін басты дүние шыршаны орнатудың да өзіндік ережесі бар. Бізден бірер кеңес. Егер үйге шырша безендіретін болсаңыз, алдымен тұғырға мықтылап орнатыңыз. Оны безендіруге оңай жанатын ойыншықтарды, бірте шамдарды мақтана пайдаланбаңыз. Зауытта жасалған, сертификатталған гирляндалар дәлел керек. Шыршаны жылыту пештерінің жанына және пердеге, шымылдыққа, қабырғаға жақын орнатуға болмайды. Сонымен қоса түнгі уақыттарда гирляндаларды электр жүйесіне қосып қалдыру өте қауіпті. Көксу ауданына қарасты Мұқыр ауылында орналасқан Жапсарбаев атындағы орта мектепте өрт тактикалық оқу-жаттығу өтті. Онда өрт оқиғалар кезіндегі оқушылардың іс-әрекеті пысықталды. Бетін әрі қылсын, жаңа жылдық мереке қарсаңында оқыс оқиға болса, оқушылар не істеуі керек екенін білуі тиіс. Сондықтан бұндай шаралар балалардың қауіпсіздік мәдениетін арттырады. Жаңа жыл мерекесін көтеріңкі көңіл күйде, уайым қайғысыз қарсы алам десеңіз, пиротехникалардан бас тартыңыз. Себебі дәл осы күні содан зардап шеккендердің қатары артады. Мәселен, былтыр отшашу құралын жағамын деп екі отбасы үйін өртеп алыпты. Тағы бір әлеуметтік нысан отқа оранған. Барлығын өрт сөндірушілер дер кезінде ауыздықтап үлгеріпті. Қауіпті жағдайдың алдын алу үшін сала мамандары баспасөз мәслихатын өткізді. Басқосуда пиротехникаларды қолданудың ережесі айтылып, кеңес берілді. Әрбір жарылғыш зат 5-6 секунд аралығында атылады. Сол уақытта 20-30 метрге дейін қашып үлгеру керек. Әрі ондай отшашуларда ашық алаңқайда пайдаланған жөн. Сатып алар кезде сертификатын көріп, жарамдылық мерзіміне де назар аударуды ұмытпаңыз. Сақтық шараларын күшейту мақсатында 1990-ның 23-нен бастап төтенше жағдайлар қызметкерлері және ішкі істер департаменті өкілдері бірлесіп рейд өткізіп жатыр. Сауда орындарын аралап, отшашу сататын саудагерлердің рұқсат қағазын тексермек. Пиротехника. Мерекелік күндеріңіз қайғылы аяқталмау үшін пиротехникалық бұйымдарды қолданудың мына ережелерін есте сақтағаныңыз жөн. Бұл қауіпті ойыншықтарды ешбір жағдайда балалардың қолына бермеңіз. Отшашуды қолда ұстауға болмайды. Оны қарға орнату қажет. Тұтатар кезде отшашуға қарай еңкеймеңіз. Егер отшашуды пайдаланып жатқан балаларды көрсеңіз, оларға қауіпсіздік ережесін түсіндіріңіз. Ең дұрысы, отшашуды өзіңіз тұтатып бергеніңіз дұрыс. Ата-аналар балаларына мұндай ойыншықтарды қолдануға тыйым салуы керек. Пиротехникалық бұйымдарды үй-жайдың ішінде қолдануға мүлде болмайды. Рейдтік шаралардың барысында осы облыс аумағына әкелінетін заңсыз пиротехникалық бұйымдарды тәркілеу жүргізіледі. Сондай-ақ олардың жаңағы заңсыз сату орындарын анықтау жұмыстары жүргізіледі.
сондай-ақ осы мерекелер кезінде жаңағы білім беру орталықтарында жаңа балалардың шыршалары өту кезінде өрт қауіпсіздігін сақтау қатаң бақылауға алынған. Во время празднования новогодних мероприятий 17-18 года зарегистрировано 18 пожаров. Былтырғы жылы жаңа жыл мерекесі қарсаңында 18 өрт оқиғасы тіркелді. Бұл өрттердің басты себебі азаматтардың қауіпсіздік шараларына немқұрайлы салғырт қарауынан болып отыр. Мереке қарсаңында тіркелетін қайғылы оқиғалардың көбі дерлік пиротехникалардың салдарынан болады. Сондықтан құрметті Алматы облысының тұрғындары, сіздерден сұрайтынымыз, отшашуларды пайдаланар алдында міндетті түрде нұсқаулықпен танысыңыздар. Балалардың пайдалануына жол бермеңіздер. Әркімнің өз өмірі өз қолында. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сақтансаң сақтаймын деген. Мереке күндері қызылды-жасылды отшашудың қызығын көрем деп зардабын шегіп жүрмеңіз. Мәселен, дәл осы күндері жеке тұрғын секторларында оқыс оқиғалар көбейеді. Аулада тұтатып дұрыс бағыттамаған пиротехникалардың кесірінен қоражай, жинаулы шөп өртке ұранып жатады. Төтенше жағдайлар қызметкерлері облысымыздағы әрбір тұрғынның қауіпсіздігі үшін мереке қарсаңында түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Олардың айтуынша, келеңсіз жағдайлардың көпшілігі азаматтардың қауіпсіздік ережелеріне селқос қарауынан болып отыр. Нұсқаулықпен таныспай, арнайы сертификаты жоқ сенімсіз тарсылдақтарды пайдалану өз өміріңізге және айналаңызға өте қауіпті екенін ескерте кетейік. Алдымызда міне жаңа жыл мерекесі келе жатыр. Тұрмысы жаман отбасы бар, көбінесе ішімдіктерге кірісіп, мейрам кезінде ішімдіктерін ішеді, ішімдіктер ішеді. Сол себептен біз жергілікті полиция қызметімен бірлесіп осындай тұрмысы нашар жағдайларға өз қауіпсіздік ережелерін үйретіп отырмыз. Ертең мереке кезінде жаңа жыл неткенде ішімдікті ішпесін, өз қауіпсіздік ережелерін сақтасын деген мақсаттарды. Жаңа жыл жасқа да кәріге де ортақ мереке. Еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін дүрілдетіп тойлайтын думанның соңы оқыс оқиғамен бітпесін десеңіз, өз қауіпсіздігіңізді сақтаңыз. Жылдан жылға аман есен жетейік. Отанымыз тыныш, отбасымыз аман болғай.